Türk birliği turala yazamız, sorun nasihatlarımız. Türk birliği deyince o basta birileri de karşı industriye oturan sayasat emes. Oysa Türklerden özgürlüğü kerek. Türk dünyasının yakın dolaşağı, ağır bir Türk yurtunun yakın dolaşağı, yerkeğe bu milletli türde olsa Türk birliğine bağlantısını oylayın ben. Cege cege hiçbir türü böyle, hiçbir türü yurtu oylayan maksatta cekeyi kıyım olarak yiyir. Biz birbirimizi kollamasak, birbirimizi konut vermesek. Bizde maksatımız bütün ömürün kalkısız olsun idealarına ardağan Mustafa Şokay'da son fikirleri, son idealarını alga alıp barın. Nasihatta, kalıkka yetkizin. Söyütüp birke birke, olsun sürekli kalıptır, köydesini, sanasını, hazresi, yaslarımızla sersek de böyle indim. Ulu dala ulularga kendiniz, sağın adı Mustafa'sın bildiniz, sağın adı Barşa Kazak bauru, ulu uruk kök tuşunu cediniz. İlgarnağan bilgimin bilimin, sağın adı ulu dala ulunun, bunu sezer ulu adamın arvağı, jat ülkede alıp jatkan tınımın. Mustafa deyip kumuyağa konadı, Mustafa deyip köl müldürüp doladı, jiji ulu dala boranı, Mustafa deyip bozdağım deyip soğadı. 1941 жылы 22 маусымда Гитлер әскері Кеңес одағына басып кіреді. Осы кезде Мұстафа Шоқайұлы Париж түбіндегі концлагерьде қамауда болған. Кейін Мұстафа Шоқайұлын гитлершілер өз жағына жұмыс істеуге шақырады. Тұтқынға түскен қандастарын ажал аузынан алып қалу үшін және ұлы Түркістанның азаттығы жолына қызмет ету үшін бұл жұмысқа келіседі. Түркістан легионына басшылық жасау ниетінде болады. Бірақ күтпеген ажал Мұстафа Шоқайұлын 1941 жылы 27 желтоқсанда бұл өмірден алып кетеді. Ұлы тұлғаны өлтірген кім екені белгісіз болып қалуда. Ұлы адам гитлершілер қолынан құрбан болды ма, ол жағы белгісіз. Немесе кеңестік қызыл тыңшылардың қолынан өлтірілді ме, оған да дәлел жоқ. Қалай дегеннен де Мұстафа Шоқайұлының қолдан ұйымдастырған қастандықтың құрбаны болғаны ақиқат. Кеңестік баспасөзде жазылғандай Мұстафа тіліне жеткен өз қандастарымыз түркістандықтар емес екені де шындық болса керек. Өйткені бөліп ал да билей бер деген қағиданы берік ұстанған кеңес империясы қандас ағайындас ұлттар арасына алауыздық сенудің шебері болғаны да жалған емес. Жапонлар біздің сонау алтын сатыдан бастап күні бүгінге дейінгі аралықта түркі халықтарының арасында түркі бірлігін идеясын жырлаған немесе солардың күрескен алыптар өте көп, даналар өте көп. Соларды бүгінгі ұрпаққа таныстыру сондай басында мысал айтайық, түркі халықтарының ішінде әр түркі мемлекетінің дамыған кездегі және де түркі өркениетіне қосқан үлесін көрсету ол да бүгінгі түрік идеясына өте сәйкес келеді деп ойлаймын. Жалпымыз тарихтың несі бар, мынандай бір қағидасы бар. Тарих ол қоғамдық сананы қалыптастыратын да және дамытатын да. Тарих оны тақырыпқа тәрбиелеуші. Егер біз қазір міне 20-шы ғасырға аяқтасақта бүкіл түркі халықтарының жас буындарын осы түрікшілдік бағытта тәрбиелейміз десек, оларға ұрықтандырамыз десек, немесе түркістан халықтарының тарихы бірден бір өте қажетті айдар деп санаймын. Енді осы бағытта барлық осы бағытта жазып жүрген қалам тебіп жүрген тарихшыларды әдебиетшілерді осы журналға мақала жазуға шақырамын. Мен бір ғана мысал айтайын, осы журнал алғашқы данасы шыққан кезден бастап 20 данасын мен болашақ болады ау деген авторларға көрсеттім. Оның ішінде заңгерлер бар, экономистер бар, тілшілер бар, әдебиетшілер бар, ақындар бар, қаржылар бар, яғни қоғамдық ғылым өкілдері барлығы алып құптап мен болашақта осы 20 автордан осы 120 қатылған адамнан 20 мақала келесі нөмірлерге келеді деп ойлаймын. Енді міне бұл әрине журналдың алғашқы саны қазіргі оқып жатқан баспасөздерге жарияланған мақалаларға қарағанда қоғамдық пікірдің қоғамдық пікір өте оң. Оның орнына бұл енді журналдың немесе болашағы өте басылады деп ойлаймын. Және де бірден бір біздің қазіргі кездегі қоғамдық сананың бір өте сұранысынан туып жатқан дүние.
Мен саған енді ғылыми теориялық бағыт беретін жолма деп ойлаймын. Рахмет. Тағы да айтатын өмір ұзақ болғай, саны көбейіп өтсін, жаңа сырлары атап өтсін дейсің. Сонымен қадірлі ағайын, жаңа журналдың алғашқы саны қолдарыңызға тигеніне көп уақыт өте қойған жоқ. Кешегі түрік халқының бірлігін ұлы байрағы етіп ұстаған Тәңірқұты Мөдеханнан Дара тұлға Мұстафа Шоқиға дейінгі аралықтағы ұлыларымыздың ұлы мақсаты қайта алдымыздан тақтай көрінді. Иншалла бұғанда шүкір. Енді бір сәт журналды қайдан қалай табуға болады деген сұраққа жауап іздейік. Кітап журналы, яш бәйсей кітап қазеке, кітап бүтінде сақты жатыр. Алатын азаматтар оқитын кісілер болатын болса, сол яш бәйсей кітап жаңа алаңға барып, сол кітапынан алуға болады. Сонымен Мұстафа Шоқай бабамыздың асыл арманы, ұлы мұраты, жас Түркістан журналы шыр етіп дүниеге келді. Алда тұсауы кесілетін күнді де көрерміз. Бабалар арманының асыл жемісі қолымызда, тек қадірін білейік, қадірлей білейік. Жас Түркістан журналына Қазақстанда, шетелдерде жаздырып алуға болады. Журнал халықаралық каталогқа енген, тіпті халықаралық интернет арқылы да журналмен жүздесуге болады. Осы журнал арқылы толық мағлұмат алғыларыңыз келсе, журналдың басқармасы орналасқан 29 09 72 телефоны арқылы хабарласу.